Еліміздің барлық өңірлерінде сақтық шаралары күшейді. Адамдар көп баратын жерлер жаппай дезинфекцияланып жатыр. Індет анықталған жағдайда дәрігерлер көмек көрсетуге әзір. Көкшетаудағы теміржол вокзалында әрбір поезд келген соң жіті тазалануда. Соңғы үш айда шетелде болған 1700 адам тексеріліп, екеуі қазір дәрігерлер бақылауында. Маска жеткілікті. Керек болған жағдайда Көкшетаудағы кәсіпорындардың бірі бетперде өндірісін қолға алуға әзір. Ал Ақтөбеде жұқпалы аурулар ауруханасында қосымша кереуеттер дайындалды. Вирус жұқтырғандар анықталған жағдайда байланыста болған адамдарды орналастыратын 500 орын әзір тұр. Болып қалған уақытта біздің медициналық персоналдар дер кезінде қажетті медициналық көмек көрсетуге дайын. Мына жедел жәрдем станциясында арнайы тек қана осы науқастарға көмек көрсететін және осыны тасымалдайтын екі бригада қазір бөлініп қойды. Ол дәрігерлерді қазір қандай бағытта жұмыс жасау керек, қалай медициналық көмек көрсетуге, ол жайында бүкіл қажетті дәрі-дәрмектермен, қажетті қорғаныс киімдермен бәрі қамтамасыз етілген. Павлодардағы дәріханаларда медициналық маска еркін сатылып жатыр. Бағаны тұрақты ұстау үшін және маскалар алыпсатарлардың қолына түспеуі үшін бақылау күшейді. Жергілікті кәсіпорын күніне 5000 бетперде тігеді. Выборочный мониторинг из 40 аптек. Мониторинг жасайтын топ кез келген дәріханаға бара береді. Бүгін 40 дәріханада болды. Соның 20-сінде медициналық маскалар еркін сатылып жатқандығына көзіміз жетті. Дәл қазір дәріханаларда 10000-ға жуық маска бар. Олар 84 теңгеден сатылуда. По цене 84 теңге. Ал Түркістан облысында Өзбекстан шекарасындағы 5 кеден бекетіне 25 дәрігер бекітілді. Індетті жұқтырғандар анықталса, 100 орындық обсервациялық, провизорлық 2 орталық дайын. Осы күнге дейін Қытай, Иран, Оңтүстік Кореядан оралған 48 түркістандық 14 күнге карантинге жабылып, оның 26-сы үйіне жіберілді. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.